қала аумағына жаңадан қосылған Ақжар, Алғабас, Таусамалы, Тасыбұлақ сынды барлығы 27 елді мекенде 200 мыңға жуық халық тұрады. Көбі Алматыға жанаса орналасқан. Алайда бұған дейін облыс аумағына қарап келген бұл өңірлерде мәселе жетіп артылады. Облыс орталығы алыс, қадағалау қатал болмағандықтан жол, су, аурухана сынды әлеуметтік мәселелердің барлығы толық шешілмеген. Сондықтан қалаға қосылған аумақтағы халықта алдағы уақытта күрделенген көп дүниелер шешіледі деген үмітте. Сол Алатау районында айтып отқан оларға газ 120 мыңғана кіргізіп атыр, 120 мыңғана. Неге біздерге сондай болмасқа? Бізге солай болса, бізде халықтың бәрі кіргізер еді. Енді сондай сол Алатау районы қаз қандай жақсы болды. Кезінде деген ол жақта қалай болса солай. Пустыня болған. Қазір деген жақсы қаланың ішіне кіріп, бәрінің нелерін бәрі жетеді. Бізде даже больницаға бізде барсақ, бізді не қылмайды, қабылдамайды. В первую очередь детские сады, больницу, улучшить дороги. Алдымен балабақша, аурухана, жолды жақсарту сынды мәселелерді шешсе, мына көшенің бойындағы дүкендердің жағдайын қараңызшы. Сапасы да сыртқы көрінісі де қандай жағдайда. Аялдамалар толып жатыр. Барлығын басынан бастап реттеу қажет. Сосын тезірек қаланың мәртебесі берілсе. Құрылғаннан небәрі 5 жылдан асқан Алатау ауданы қазір нағыз экономикалық дамудың үстінде. Көпқабатты тұрғын үйлер, спорт кешендері, мектеп, балабақша сынды көптеген маңызды нысандар күн сайын бой түзеп келеді. Жылу магистралды жолдарда жылдам салынды. Көбінесе тұрғын үйдің үйлер осы жерде бізде салынып жатыр. Бізде әлі де көпте салынады. Сондықтан да мен ойлайтыным, осы ауданның, Алатау ауданы, осы жаңадан салынып отырған микрорайондар дейміз ғой, жаңа үйлер. Осылардың бәрі қалаға, орталыққа бармайды, өте ыңғайлы болады. Көптеген елді мекендер сол елеусіз күйде облыс аумағында болған кезде халықтың мәселелері шаш етектенеді. Шағымданан десе облыс орталығы алыс, ал жақындағы әкімқаралар жалқау, қарапайым жол, денсаулық сынды мәселелерге атүсті қарап жоғарыға жалған ақпарат таратумен күн өткізді. Енді Алматыға қараған елді мекендерде жұмыс қызып жаңа жобалар қолға алынбақ. Денсаулық сақтау басқармасы, білім басқармасы, олар бәрі өздері бойынша, өздерінің саласы бойынша зерттеу керек. Қанша балабақша бар, қанша мектеп бар, олар сол жерлерге жеткілікті ма, олардың ғимараттары, балалар оқытуға келе ма, келмей ма, олар ертең құлап қалмай ма деген сияқты соның бәрін зерттеу керек. Соған байланысты қалада жоспар жасалынады, сол елді мекендерді осы жағынан қамтамасыз ету жөнінде. Сондықтан соларды анықтағаннан кейін оған қаражат есептелінеді. Қалаға қосылған аумақтардағы адамдардың әзірге өз беттерінше құрылыс жұмыстарын жүргізбегендер абзал дейді қалалық сәулет басқармасының басшылары. Себебі бұл жерлерді реттеу, зерттеу жұмыстары жүргізіліп, қай өңірде қандай құрылыс нысандары жүргізілетіні толық анықталады. Сондықтан рұқсатсыз басталған жұмыстың соңы сәтсіз аяқталуы мүмкін. Әмірболат Құсайынұлы, Ерлан Сағымбеков, Алматы телеарнасы.